Бүгінде елімізде 9489 турагент, 558 туроператор ресми тіркелген. Турагенттер жеке кәсіпкер ретінде уәкілетті мемлекеттік органға хабарлама беру арқылы жұмыс істей алады. Ал туроператорлар лицензия алуға міндетті, дейді мамандар. Лицензия берерде оларда ең алдымен офисное помещение болу керек, сосын договорные отношения болу керек, сонымен қатар медициналық сақтандыру және банктік кепілдік болу керек. Турагенттік бұл деген делдал турист пен туроператордың ортасындағы. Туроператор халықаралық барлық қызметтер көрсететін ұйым болып саналады. Сондықтан заңмен де көрсетілген, егер де туроператор Қазақстан азаматтарын сыртқа шығаруға жұмыс жасайтын болса, турист қамқорға ақша салады, депозит салады. Осы уақытта біз Қазақстан азаматтарын сыртқа шығарамыз, қайтып алып келеміз, осыған біз кепілдіміз. Егер де қандай жағдайды болса, туроператор банкротқа ұшырайтын болса, мемлекеттік заңды түрде көрсетілген турист қамқор сыртта қалып қойған туристерді ішке алып келуі міндеті бар. Кейбір жауапсыз компаниялар саяхатшыларды сан соқтырып кетіп жатады. Мысалы, елордалық Наргиз Испаева осыдан бір жарым жыл бұрын туристік компанияға алданып қалғанын айтады. Кейін сол турфирманың қызметіне жүгінген 1076 азаматтың зардап шеккенін білген. Әрбір адам 570 мыңнан бір адамның саны ақшасы төленді, бірақ біздерді алып барған жоқ. 23 қаңтар ұшатын күніміз негізі 23 жылы, бірақ ұша алмай қалдық, біздерді алдап кеттік. Қазір туристік орталықтың басшысы қамауда отыр. Алайда сот шешімі шыққанымен әлі күнге зардап шегушілердің ақшасы қайтарылмаған. Бұл бір ғана мысал. Өзіне жүктелген міндетті дұрыс орындамаған үшін бұған дейін 7 туристік компания лицензиясынан айырылған болатын. Биыл туризм индустриясы комитеті азаматтардың түрік компанияларға үшінші тарап ретінде талап қою бойынша 40-тан астам сотқа қатысады, соның ішінде 35-ке жуығы 10 шешімдерге ие. Яғни туристерге соттың шешімі бойынша ақшалары қайтарылады. Сала мамандары туроператорға жүгінгенде құжатқа мән беру керек, дейді. Сонда ғана оқыс оқиға кезінде келтірілген шығынды дәлелдеу оңай болады. Туристік қызмет алатын кезде міндетті түрде ең бірінші құжат ол келісім шарт. Міндетті түрде келісім шарт болу керек. Екінші міндетті түрде құжат алатын ол чек. Яғни төленген соманың барлығы көрсету керек. Туристік қамқор сайтында туристі сол жерден турагенттер көреді. Сол жерге біз ұсынамыз, осы турагенттерге хабарлассаңыздар, осы турагенттер арқылы ұшсаңыздар, мейлінші барлық дұрыс болады деген сенімдеміз. Сондықтан да туроператорды таңдарда мұқият болу керек. Тіпті алаяқтар қазір сенімді деген сайттардың көшірмесін жасауға бейімделіп алған. Сол себепті саяхатты жоспарламас бұрын турфирма жұмысын әбден тексеріп барып өтініш берген.